бізде мұнай жоқ емес, бар. Үш зауыттың жұмыс істеу қабілеті жақсы. Енді өздеріңіз білесіз, мына алдыңғы жылдары жаңағы 4-ші зауыт саламыз деді, 6 миллиард доллар қаражат бар деді. Бірақ жаңағы модернизациясы да бүгінге дейін ән болып шырқалып келе жатыр. Екіншіден жаңағы 6 миллиард доллар да жоқ, 4-ші МПЗ де жоқ. Бірақ дегенмен де мұнайды өндіріп, бензин шығаратын біздің қабілетіміз бар. Сондықтан ең бірінші мәселе бұл жемқорлық мәселесі деп есептеймін. Сондықтан құқық қорғау органдары да үкімет басшысының жаңағы қадағалауымен осындай жаңа үлкен республикалық штаб құрып, бүгін жағдайға тіреліп отқан жаңағы мәселені лезде осы бір екі күндікте шешу керек. Зауыт салынса осы мәселе шешіле ме? Егер де біз 4-ші зауыт салатын болсақ, жаңағы жоғарғы жағы технологиялық мүмкіндігі бар, онда біз тек қана Қазақстан халқы емес, Қазақстан елі емес, сонымен қатар барлық жаңағы ТМД елдерін қоса жаңағы мына сырттағы жаңағы алыс шетелдегі жаңағы мемлекеттерді қамтамасыз ету мүмкіндігіміз бар болар еді. Кеше ғана жаңағы ана зейнетақы қорын ашып 1,5 триллионды жаңағы ұлттық компаниялардың бюджетіне салды ғой. Мына сыртқа қарыз бар жаңағы активтері соны жаңағы жапты деген сияқты, иә. Одан да сүйткенше, одан да осы жағы елдің әл-ауқатына жағы қамтамасыз ететін, бүгінгі таңда өзіңіз көріп отқандай осындай жағы ұят масқара нәрсені жоюға осындай жағы қаражат бөлу керек деп есептеймін. Жалпы жағар майдың да ішінде керосині бар. Жаңағы ауыл шаруашылық құрылымдарына кері әсер тигізіп жатыр. Мына былтыр өздеріңіз білесіз, қардың астында қалған қаншама егін қалды мысалға, қаншама қасіретке шын айтқанда ұшырадық. Осының барлығы мына биыл қайталануы мүмкін. Қайталанады да, мен оған күмәнім жоқ. Сондықтан егер де біз ауыл шаруашылығын көтереміз десек, ең біріншіден ауылға бет бұруымыз керек. Соның ішінде осы бірінші жанар жағармайында керосин мәселесінде бірінші ауылдарға таратып беруіміз керек.